Қайырлы күн, құрметті оқырмандарым. Өздеріңізбен бірге Аятжан Ахметжанұлы. Сіздерге қазбілім жобаларын таныстырып кеткім келіп отыр. Өзім жетекшілік еткен біраз уақыт негізін қалаған 9 жылдық тарихы бар қазбілім жобалары бүгінде Қазақстанның 10 облысында 15 бөлімше болып жұмысын атқарады. Қазбілім жалпы 2014 жылдан бері қарай, құрылғаннан бері қарай басты жетістігі әр жылдары жеткен нәтижесі. Қазбілім жобалары бүгін 5 бағытта жұмыс жасайды. Алғашқы бағыты Қазбілім ақпараттық агенттігі. 2014 жылы 24 наурызда өз жұмысын бастаған. Білім саласындағы және ұрпақ тәрбиесіндегі түйткілді мәселелерге ұдайы үн қосып жаңалықтарын таратып жүрген ақпараттық агенттік Қазбілім кезет сайты. Екінші бағыты республикалық Қазбілім орталығы. Ол жұмысын 2016 жылы 8 ақпанда бастаған. Ұлттық бірыңғай тест, Назарбаев мектептері, білім инновация лицейі, Назарбаев университеті, тіл курстары сияқты бағытта жұмыс жасайды. Көп сөз айтпай ақ қоямын, бір ғана айтатыным. Әр жыл дайындалған түлектердің 97% мемлекеттік грант иегері. Осының өзі біз туралы айтуға жеткілікті деп ойлаймын. Үшінші бағыты 2022 жылы 1 қыркүйектен басталып жұмысын бастаған Қазбілім ұлттық лицейі. Сапа мен ұлттық тәрбиені қатар ұстанған, негізгі мақсат еткен сапалы білім, ұлттық тәрбие ұстанымында жұмыс жасап келе жатқан лицей бүгінде 5 қалада жұмыс жасайды. Ақтау, Атырау, Қостанай, ару қала Алматы, Чырайлы, Шымкент. Дәл қазір Қазбілім лицейлеріне оқушы қабылдау жүргізіліп жатыр. Тіркеліп үлгіру керек. Өйткені 22-23 сәуір күндері қабылдау емтихандары жүргізіледі. Лицейлер 5-11 сынып арасында білім береді. Сіз балаңызды түстен бір мектепке түстен кейін қосымша білім беру орталығына жүріп жүрмес үшін сіздер үшін тамаша мүмкіндік. Төртінші бағыты Қазбілім баспасы. Қазбілім баспасы қазақ тіліндегі оқу әдістемелік құралдарын шығарып келе жатыр. Бүгінгі дейін 150-ден астам оқу әдістемелік құралдарын шығарды. Пәндік олимпиадаға, Назарбаев зияткерлік мектебіне, білім инновация лицейіне, ұлттық бірыңғай тестке дайындық материалдары. Сондай-ақ, күнделікті оқу-оқытудың сапасын арттыруға байланысты қосымша оқу әдістемелік құралдар. Бір ғана өткен жылы барлық пәннен химия ОБТ, биология ОБТ, физика ОБТ, Қазақстан тарихы ОБТ деген сияқты ұлттық бірыңғай тестке арналған мынандай 3 бөлімді оқу әдістемелік құралдарын шығарды. Бүгінде бұл қазақстандық оқушылардың түлектердің сүйікті құралына айналды. Бір химиядан 8 түрлі кітап шығардық. Бәрі қазақ тілінде. Себебі біз қазақ тілді білім кеңістігін дамытқымыз келеді, қазақ тілді оқу әдістемелік құралдарының сапасын арттырғымыз келеді. Басты мақсат сол. Бесіншісі, Қазбілім білім ғылымды дамыту қоры. Бұл қор аясында бағанағы білім беру орталығына, ұлттық лицейге әр жылдары гранттар мен жеңілдіктерді сыйлаймыз. Егер сіздің балаңыз өте жақсы оқиды, бірақ біздің лицейлер мен орталықтардың оқу қаражатын төлей алмайтын болсаңыз, онда қамықпаңыз. Сіз конкурсқа қатыссаңыз, біз сізді грант иегері ретінде таңдап қалуымыз мүмкін. Бес бағыт білім ғылым саласында бүгін өзіндік ойып орнын алды. Бүгінде 3000-ден астам оқушы, 350-ден астам білікті маман жұмыс істейді.
Біз сіздерді қашанда күтеміз, білім саласын бірге көтерек, ұлттың келешегіне аянбай еңбек етейік. Себебі қазақтың әр баласы дарынды, дұрыс бағыт беру бізге парыз.